Ассалаумағалейкум шеберлерім. Бүгін сіздерге ауылдың таза майлы құртының жасалу жолын көрсететін боламын. Бізге майы алынған піскен айран қажет. Міне осы айранымызды алып қазанға құятын боламыз. Міне айранымызды қазанға құйдық. Енді 2 уыстай, бұл жерде 15 литрдей айран, 2-3 уыстай тұз қостық. Бұл тұз айранымыздың жылдам іруіне көмектеседі. Астына от жағып, қазанымызды қыздырамыз. Сүтіміз көрдіңіз, айранымыз көрдіңіз, осындай іртік-іртік болып іруі керек. Енді осы ұйыған айранымызды алып, қазір қолдан тігілген хыбы қалтаға құятын боламыз. Міне көрдіңіз, сары суы бөлек шығып, айранымыз іріді. Енді айранымызды құйып аламыз. Қолдан тігілген міне осындай хыбы қалтамызға іріген айранымызды құйып, осылай құйып, сары суы тартылғанша жоғары іліп қоямыз. Яғни суы тартылып, біздің айранымыз творогқа, сүзбеге айналу керек. Міне көрдіңіздер ғой, су аққанша осылай жоғары іліп қоятын боламыз. Міне осылай қалтаға құйып, жоғары іліп қоямыз, суы тартылып қоюланғанша. Суы тартылып қоюланғаннан кейін қалтамыздағы сүзбемізді алып, таспен немесе қатты затпен бастырып, бір күнге қоямыз. Менің олай бастырып қойған жерім түсірген болатынмын, белгілі себептермен өшіріліп қалыпты соткамнан. Міне бір күн тұрды сүзбеміз бастырылып қатты затпен. Осылай ыдысқа аударып алып, үстіне қалағаныңызша тұз қосып, құрт жасайтын боламыз. Міне сүзбеміз көрдіңіздер, өте әдемі, жақсы, майлы сүзбе болып шықты. Міне тұзды өз қалауларыңызша қосатын боласыздар. Қолмен жақсылап араластырып еземіз. Әбден жақсылап араластырып езіңіздер. Қасықпен араластырғанша, осы қолбен езген өте жақсы. Бастары жақсы бірігетін болады құртымыздың. Міне сүзбемізді дайындап алдық. Енді өздеріңіз қолымызды жақсылап жуып, өздеріңіздің қалаған формаңызда осылай қысып, құрт жасап, ыдысқа салып, күнге кептіріп қоятын боламыз. Бетін жауып, күнге кептіреміз. Міне бұл құрт, бір күн жайылған құрт, кәдімгідей кеуіп қалған. Дәмі енді өте керемет, майлы құрт. Менің бүгінгі видеом ұнаса, лайк бас, комментарий жаза кетіңіздер.